Түркістанда наша қорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы іс-қимылға бағытталған қызметін үйлестіру жөніндегі өңірлік ведомствоаралық штабтың мәжілісі өтті. Жиынға Түркістан облысының әкімінің орынбасары Бейсен Тәжібаев төрағалық жасады. Мәжілісте облыстық полиция департаментіне қарасты басқарма бастығының орынбасарлары әлеуметтік желілерде есірткі құралдарын насихаттаумен айналысатын аккаунттарды жедел бұғаттау бойынша атқарған жұмыстары барысын баяндады. Жиын жұмысты нашар атқарған жауапты тұлғаларға сын ескертпе айтумен басталды. Облыс әкімінің орынбасары есірткіге қарсы күрес бағытындағы алдын алу шараларын күшейту керектігін ескертті. Штабтың жұмысы жүйелі емес, немқұрайлық бар. Есірткіге қарсы ақпараттық шаралар тұрақты түрде жүргізілу керек. Әр басқарма, құқық қорғау органдары өз құзыреттері шеңберінде ұсыныстар беріп, жұмысты ширатқаны жөн деген Бейсен Тәжібаев жауаптыларға бірқатар міндеттер жүктеді. Дайрықтарыңыз осы саланың кәсіби мамандары ретінде жақсы түйіп отырсыздар. Сондықтан осы аталған мәселелер бойынша жаңа айтылған сын ескертпелер хаттама енгізіңіздер. Қайтадан жұмыс жоспарын қайта қарау керек. Қайтадан ұйымдастырып осы бағыт бойынша істей алатын, қолынан іс келетін және бұл жұмысқа жанашыр адамдар тартыңыздар. Бізге олай емес, шын мәнінде осының ішіне еніп, дендеп, сөйтіп істей алатын мамандар керек. Интернеттегі мониторинг жұмыстарының нәтижесінде синтетикалық есірткі таратуы мүмкін 48 ақпараттық сайт анықталып, Ішкі істер министрлігінің кибер қадағалау бағдарламасына сараптама жолданып, бұғатталды. Осы жылдың 8 айында синтетикалық есірткілермен байланысты 8 дерек анықталды. Олар бойынша 13 грамм 8352 миллиграмм синтетикалық есірткі тәркіленді. Есірткімен байланысты қылмыстар бойынша 125 тұлға, теріс қылықтармен 61 тұлға құрықталған. Олардың ішінде Қазақстанмен бірге Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Ресей азаматтары да бар. Көп жерде білеміз ғой, жұмыс жаңағыдай есеп үшін жүреді. Есеп отчетқа жазылады, өткізілді ме, өткізді жасайды. Бұл соның салдары. Біз айналып келгенде түбінде осы профилактикалық шаралардың осындай немқұрайды атқарылуының нәтижесінде осындай кемшіліктерге, келеңсіздіктерге жол беріліп отыр. Қазір кез келген көп ауыл елді мекендерге барсаңыздар, осы мәселені тұрғындар өте қатты шағымға айтады. Бұл осы жергілікті атқарушы органдардың ортақ кемшілігі деп санаймын. Жастар ресурстық орталықтары үкіметтік емес ұйым өкілдерінің және нашақорлық профилактикасына байланысты басқа да ведомство өкілдерінің қатысуымен мектеп оқушылары, студенттер, жастар арасында 92 профилактикалық іс-шара өткен. Нашақорлыққа және есірткіге қарсы түрлі профилактикалық іс-шараларға 40244 адам қатысқан. Гүлсара Тұрарбек, Талғат Елеубеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.